Шақырусыз қонақ Британияға қоныс аударған босқындарда есеп жоқ. Евростаттың мәліметінше күн сайын патшалық 560 адамен толығуда. Ел билігі көші-қон заңын күшейтуге кірісіп кетті. Ал осы аралықта құқық қорғау органдары мигранттардың келесі толқынын кіргізбеуге тырысып бағуда. Британия – бір келген адамды бірден баурайтын ел. Зерттеу бойынша мұнда ер шарының әр 5-ші адамы тұруды армандайды, бірақ шарықтаған баға қалта түбін қағар. Мәселен, Кенсингтон және Челси ауданындағы баспана бағасы соңғы 20 жылда 400%-ға қымбаттаған. Ал онда босқындардың басауы осында көшуіне не түрткі? Канадалық Шон Бланкежердің пікірінше жақсы жалақы беретін жұмыс көп. Оның үстіне британдықтар келген адамды беттен қақпай, қонақ жайлығымен бауырына басады. Менде мүмкіндік болса, осында қалар едім. Заманауи, жанға жайлы шаһар. Адамға не керектің бәрі бар. 2013 жылдың өзінде британ азаматтығын миллионнан аса азамат алған. Бұл көрсеткіш ай сайын артуда. Британдық билік жәрдемақыны шектеп, бақылауды күшейтіп бағуда. Тіптен арнайы жасақтарын Румыния, Болгария секілді кедей елдерге жіберіп, Британияға келмесін деген үгіт насихаттарын жүргізуде. Бірақ нәтиже жоқ. Келімсектерді қайда орналастыру керектігін ешкімде білмейді. Олар өте көп, бәріне көмек қажет. Мектеп аурухана жетіспе жатыр. Қоғамдық көліктердегі адамдар саны да шектен асқан. Бірінші кезекте британдықтардың өзі жапа шегуде. Бас қатырған басты мәселе. Босқындар арал мен құрлықты жалғайтын Ла-Манш бағазында лаң салуда. Кезекті шабуылдың кесірінен Евротоннелінің қозғалысы тежеліп тұр. Қазір Кале шекарасында Эфиопия, Судан, Ауғанстаннан ауып келген 3000-ға жуық босқын бар. Франциядан зәбір көрген олар Британияда бармақтай бақ бұйырар ма деген үмітте. Асқарбек Қазанға, Белла Құдайбергенова, 24 KZ, Лондон, Ұлыбритания.